Сәлем, құрметті достар! Сіздермен бірге Венера Хан. Бүгінгі видеода миға тез жатталып, миды программалауға көмектесетін байлық аффирмацияларын айтатын боламын, сіздермен бөлісетін боламын. Күн сайын қайталап отырыңыз, менімен бірге қайталаңыз. Дәл қазір менімен бірге қайталаңыз. Ал кеттік! Мен тез байып жатырмын. Мен баймын. Менде ақша көп. Мен байлықты қабылдаймын. Мен барлығына лайықпын. Мен табыстымын. Мен ақшаның магнитімін. Менің табысым үнемі өсіп жатыр. Менің табысым үнемі өсіп жатыр. Мен барыма ризамын. Мен еркін өмір сүрудемін. Мен ақшаны жақсы көремін. Ақша да мені жақсы көреді. Мен ақшаны оңай әрі қуанып тауып жүрмін. Мен бай болып өмір сүріп жатырмын. Маған ақша барлық жерден ағылып келіп жатыр. Менде бәрі бар. Менің ақшам бәріне жетеді. Мен ақшаны игі істерге жұмсаймын. Мен бай және комфортты өмір сүруге лайықпын. Мен адамдардың разылығын алу арқылы байып жатырмын. Мен ақшаны адамдарға көмектесіп тауып жатырмын. Мен өмірге ризамын, рахмет айтамын. Осылай, осындай аффирмацияларды күн сайын айтып жүріңіздер, достар. Бұл аффирмацияларды позитивті көңіл күймен және нық сеніммен айтыңыз және іс қимылда жүргенде айтыңыз. Сол кезде сіздің басыңызға, яғни миыңызға программа тез жатталады. Біздің каналға тіркеліңіздер, достар. Қызықты психология. Сіздермен болған Венера Хан. Сау аман болыңыздар, бай болыңыздар. Рахмет, достар, пока!